Сонымен қатар елбасы туған жер бағдарламасы аясында Наурызбай ауданында салынған жаңа емхананы аралады. Мұнда алғашқы медициналық көмектен бөлек асқазан қатерлі ісігін бастапқы кезеңде анықтайтын скринингтік зерттеулерді жүргізу жоспарланып отыр. Емханада көз дәрігер мен рентген диагностикасы және басқа да бөлімшелер бар. Электронды түрде тіркелуге болады. Тіпті арнайы кол орталыққа дейін жұмыс істейді. Наурызбай ауданының тұрғындарына шұғыл көмек көрсететін жедел жәрдем бригадасы жасақталған. Бұдан бөлек президентке таяуда Қалқаман ықшам ауданында медициналық мекеме ашылатындығы айтылды. Ал Таусамал ауданында жаңа емхананың құрылысы басталды.